Бұл Python сабағында адамның жасын есептейтін кішігірім программа жазып көрейік. Ол үшін біріншіден жыл айнымалысына input арқылы туылған жылымызды жазып алайық. Енді осы 2022 жылдан енгізілген айнымалы мәнін алу арқылы адамның жасын анықтауға болады. Дұрыс қой? Ондай болса, келесі жолға нәтижені print арқылы шығарып көрейік. Ран батырмасы. Енгізілетін жыл 1991, нәтиже 31 деген сан шығу керек. Бірақ та Python бізге қызыл әріппен ұрысып жатыр. Яғни қызыл әріп біздің кодтағы қате бар екенін білдіреді. Біздің кезекте интерпретатор int және string типті мәндердің арасындағы азайту амалын орындай алмайтындығын көрсетіп отыр. Бұл жерде ескертіп кетейік, Python тілінде input арқылы енгізілген ақпарат әр қашанда string типте қабылданады. Ал 2022 ол int, яғни бүтін типті. Сонымен біз бұл азайту амалын орындай алу үшін string типті мәліметті бүтін санға аударуымыз керек. Ол негізінен өте оңай. Типтерді аудару үшін де бізде дайын функциялар жетерлік. Мәселен, int функциясы мәліметті бүтін типке ауыстырады. Float ол бөлшек типке ауыстырады. Ал bool ол boolean типке ауыстыратын дайын функция болып табылады. Біздің кезекте біз бүтін сандармен жұмыс істеп жатқандықтан біз бірінші функцияны қолданамыз. Яғни жыл айнымалысындағы мәліметті біз бүтін санға ауыстырып, бүтін сандар арасындағы азайту амалын орындай аламыз. Бұл функцияны қолдану өте оңай. Функцияның атын жазып, жақшаларды ашып, жақшалардың ортасына осы типке аударылуы тиісті мәліметті салуымыз керек. Енді біз программаны жүргізіп, енгізілген жылға байланысты бізге керекті жасты анықтай алады екенбіз. Сонымен қатар бізде айнымалылар типін анықтауға арналған type функциясы бар. Оны пайдаланып, жас және жыл айнымалылардың типтерін анықтап көрейік. Көріп тұрғандарыңыздай, бірінші тип ол string, ал екінші тип ол int. Қорытындылай кетейік, біз input функциясы арқылы әр қашанда string, яғни жолдық мәліметті қабылдай алады екенбіз. Ал егер біз input арқылы сандарды қабылдағымыз келсе, болмаса сандармен жұмыс істегіміз келсе, біз міндетті түрде int немесе float деген сияқты дайын функцияларды қолдануымыз керек екен.